Ассаламу алейкум. Эфирде ахметлі сәубет көрсету. Бүгін 9 апрель республикамыз халқы тұрмысында ахметлі сәне. 1993 жылы Қарақалпақстан республикасы конституциясы қабыл етілді. Өткен 28 жыл дауамында бұл нызам әлбетте әрбір ваталасымыздың өмірінде үлкен ахметке ие болғалығы сөзсіз. Бүгін сөзіміз міне осы хаққында. Көрсетуіміз қатынасушысы Қарақалпақстан республикасы әділдік министрлігі қанегесі Құтылмұратова Насиба Қалбаевна. Студиямызға қош келіпсіз. Ассаламу алейкум, рахмет. Насиба, сөзіміз сондан басласақ, ұлыма конституция, оның қабыл етілуі һәм ахметі ақында. Әлбетте, ғаресіз Өзбекстан республикасы, соның ішінде Қарақалпақстан республикасы өзінің ғаресіздігін алмастан бұрын, яғни 1985-1990 жылдар аралығында бұрынғы ауқам дәуірінің социал-экономикалық өзгерістері дәуірінде бұл әрбір мемлекет үшін жаңа басқышты басылап берді. Яғни Өзбекстан республикасы ең дәстеп өзінің ғаресілік декларациясын, соның ішінде Қарақалпақстан республикасы өзінің ғаресілік декларациясын қабыл етті. Һәм сол декларда ғаресіздікке алғаннан кейін әрбір мемлекеттің өзінің декларға паспорты деп атасылықта болады, сол мемлекеттің қандай мемлекет екенлігі, қандай принциптерге декларланады тұғынлығы, мемлекеттік хакимият ұйымдары міне осы қатынастарды декларын салушы құжат зәрілуге еді. Сол декларда 1993 жылда Қарақалпақстан республикасында 9 апрель күні Қарақалпақстан республикасы конституциясы қабыл етілді. Бұл конституция қабыл етілместен бұрын 2 мәрте халықтық додалауға қойылды. Яғни Қарақалпақстан республикасы аймағында жасаушы халықтың ерік ықрарын, олардың пікірін білдіру мақсатында һәм де сол конституция комиссиясы тарапынан конституция жойбарын істеп шығушы комиссия тарапынан істеп шығылған конституциялық жойбарға міне халықтың қандай дейміз халықтың мақұлауын алу мақсатында да қойылып сол халықтық додалауда шыққаннан кейін Қарақалпақстан республикасы конституциясы қабыл етілді. 1993 жылы 9 апрель күні бізде және бір ахметлі құжатымыз қабыл етілді. Бұл күн Қарақалпақстан республикасының мемлекеттік гербі хақындағы нызамды қабыл етілді. Қарақалпақстан республикасының мемлекеттік гербі Қарақалпақстан республикасы суверенлігін аңлатушы декларға символдардың бірі болып табылады. Бүгінгі күнде әзір Қарақалпақстан республикасының конституциясына назар аударатын болсақ, конституциямыз 6 бөлім, 26 бап, 121 статьядан ибарат. Конституциямыздың һәрбір статьясы біздер үшін ахметлі. Мәселен, оның бірінші статьясында сол Қарақалпақстан республикасының суверен демократиялық республика екенлігі, сондай үшінші статьямызда бұл шекаралық мәселелердің қол қатылмасылығы хақында айтылған. Міне осы мағлұматтардың өзі Қарақалпақстан республикасындағы сол һәрбір тараудағы жаңалаулар, өзгерістер, һәрбір инсанның өміріндегі өзгерістер хақында сөз етеді. Келін енді бұндағы бір декар принциплеріміз хақында тоқталсақ конституциямызды. Дұрыс айтасыз, Қарақалпақстан республикасы конституциясы бұл енді Қарақалпақстан республикасы Өзбекстан республикасының құрамындағы суверен республика болып есепланады. Қарақалпақстан республикасы конституциясы осы Қарақалпақстан республикасына байланысты қатынастарды тәртіпке салады. Яғни сіз жоғарыда атап өткеніңіздей Қарақалпақстан республикасы конституциясына сол Қарақалпақстан республикасы өзінің хакімшілік аймақтық түзілмесін өзі белгілеуі, мемлекеттік хакімият ұйымдарын өзі шөркемдестіруі, сондай-ақ Өзбекстан мен Қарақалпақстан республикасындағы қатынастар Өзбекстан республикасы мен Қарақалпақстан республикасының өзара шартнамалары һәм келісімдер декларында әмелге асырылады. Қарақалпақстан республикасы өзінің сол хакимият ұйымдарына ие екенлігі, хакимияттың үшке бөліну принципі Қарақалпақстан республикасына да әмел етіп, нызам шығарушы, атқарушы һәм сот хакимиятына ие екенлігіміз. Қарақалпақстан республикасында нызам шығарушы хакимияты Қарақалпақстан республикасы жоғары кеңесі, атқарушы басқарушы хакимияты болса министрлік кеңесі һәм өзінің өз алдына қарайсыз судлары бар екенлігін де көруіміз мүмкін. Енді конституциямыздың декларға принциптеріне тоқталмастан бұрын жоғарыда атап өткеніміздей конституция бұл әрбір мемлекеттің паспорты деп атырмыз. Не үшін деген уақытта бірінші нәубетте конституцияны біздер ең жоғары юридикалық күшке ие құжат деп неге атаймыз? Себебі конституциямыздың нормаларын қарайтын болсақ, онда һәмме тараулар, бұл саяси тарау болады ма, экономикалық тарау болады ма, мәдени тарау болады ма, басқа рухи ағартушылық тараулар болады ма, һәммесінің декларға принциптері конституциямызда апа етілді. Қалеген адам алып оқыған уақытта түсінетұғын тілде жазылған. Һәм сол декларда басқа Қарақалпақстан республикасының нызамары һәм басқа нызамшылық хүжетлері қабыл етіледі. Енді сол конституциямызға назар аударатын болсақ, сол Қарақалпақстан республикасында сол Қарақалпақстан республикасының деклары сол халықтың мәпінен келіп шыққан халда мемлекеттік хакимият шөркемдестіріле толығы, оның мәпілеріне қызмет ете толығы, Қарақалпақстан республикасының өзінің мемлекеттік нышаларына ие екенлігі, соңменен бірқатарда
Және сол Қаралпақса республикасында аймағында жасап отырған барлық халықтардың, илатлардың құрметтілеуі, олардың үрп-әдетлерінің әмерге асырылуына жәрдем беру бұл мемлекет тарапынан кепілдене толы көрсетіп берілген. Енді конституциямыздың түзілісін жоғарыда атап өттік, енді біздердің ең бір тоқталатын мәселеміз бұл пұқаралардың құқықтары, еркіліктері һәм міндеттеріне тоқталып өтсек. Конституциямызда, сол Өзбекстан Республикасы конституциясы тикарында қабыл етілген, бұнда бір нәрсені атап өтуіміз керек, Қаралпақстан Республикасында жасаушы Өзбекстан Республикасы пұқаралары, бұл Қаралпақстан Республикаларының пұқаралары деп есептеледі. Өзбекстанда бірден бір пұқаралық енгізілуі себебі, демек, Қаралпақстан Республикасы пұқаралары бір уақыттың өзінде сол Өзбекстан Республикасының пұқаралары болып есептеледі, һәм бір ғана жерде Өзбекстан Республикасы пұқаралығы жүргізіледі. Оның шығу һәм басқа да мәселелер бұл тәмейленеді. Енді пұқараларымыздың ең тикарғы құқықлары бұл конституциямызда белгілеп берген бұл оның жасау құқы болып есептеледі. Һәр бір шақ жасау құқына ие. Яғни бізде 2008 жылдан бастап Өзбекстан Республикасында өлім жазасы бекар етілді. Бұл да сол пұқараның жасау құқын тәмейлеуге қаратылған. Һәр бір шақ өзінің ар намысы һәм басқа да қол қатылмайтұғын құқықларын, заңда белгіленген құқық һәм еркіліктерін қол қатудан қорғау құқына ие. Яғни бұнда атап өтуіміз керек, мысалға, һәр бір шақстың құқы қандай уақытта шекленеді. Бұл екінші адамның құқыменен тоқынасады. Әлбетте, біздердің еркіміз, ықрарымыз басқа шақста біздер сияқты құқыларға ие екенін түсінуіміз керек. Мәселен, һәр бір адам мәлімдемені алу, оны іздеу, тарқату құқына ие деп есептейміз. Бірақ сонда бір нәрсеге назар аударуымыз керек, мысалға, сол шақстың ар намысына тиетұғын мағлұматлар, ямаса оның жеке тұрмысына араласып кететұғын мағлұматларды тарқату бұл заңмен жауапкершілікке алып келеді. Себебі онда өзінің сол біз жоғарыда атап өтілген жеке қол қатылмасылық құқына ие болып есептеледі. Бұл тұрақжай құқы несінен ба? Мысалға, Өзбекстан аймағына бір жерден екінші жерге еркін жасау, еркін көшу құқы да бұл Қаралпақстан Республикасы пұқараларына берілген конституция бойынша. Енді конституцияда көрсетілген һәр бір статьяда һәр бір пұқаралардың құқы һәм еркіліктерінің бүгін әмерге асырылуын заңшылық хүжетлері һәм әмерге асырып отырған реформаларда өзінің сәулеленуін таппақта. Реформалар қандай айтыңыз? Мәселен, өткен жылдар дауында республикамызда қандай өзгеріс, жаңалану болып отырған болса, бұл әлбетте заңды түрде әмерге асырылған, һәм сол заңдарымыз да қабыл етіліп отырған қарарларымыз да біздің тикарғы заңымыз, конституциямызға тикарланғанлығы менен де ахметлі. Әлбетте. Һәр бір реформаның тикарында сол мемлекеттің рауажлануы, оның халықаралық майдандағы абыройына байланысты, һәм оны жоғарылатуға байланысты деп есептеймін. Енді өткен жылдар дауында Қаралпақстан Республикасы конституциясына 8 мәрте өзгеріс һәм қосымшалар кіргізілді. Әлбетте, жәмиетлік тұрмыстың рауажлануы менен сот құқық тарауындағы реформалар нәтижесінде бірінші нәубетте конституцияға өзгерістер кіреді. Енді Қаралпақстан Республикасы конституциясына ақырғы өзгеріс 2021 жылы 12 февраль күні қабыл етілді. Бұнда енді айрым сөздеріміз басқа сөздерге алмастырылды. Енді қандай статьялар өзгертілді деген уақытта бірінші нәубетте бұл сайлау системасына. Хабарыңыз бар, осы 2021 жылда Өзбекстан Республикасының сайлау заңшылығы жетілдірілуі мүнәсебетімен Өзбекстан Республикасы конституциясына һәм басқа да бірқатар құжаттарға өзгерістер кіргізілді. Енді биыл саяси мапазлардың бірі, үлкен саяси мапазлардың бірі Өзбекстан Республикасы президент сайлауы болып өтеді. Алдын біздерде сол президенттік сайлаулар, ұлыма жоғары кеңеске сайлау, әулі мәжіліс депутаттарын сайлау, жүйелі кеңестер депутаттарын сайлау үшін біздер олардың уәкілдік мүддеті тамамланатын жылдың декабрь айының 3-ші 10 күнінде сайлаулар болып өтетін еді. Ал енді кіргізілген өзгерістерге мұапақ сайлаулар олардың уәкілдік мүддеті тамамланатын жылда, демек октябрь айының 3-ші 10 күнінің 1-ші екшембісінде болып өтетіні көрсетілді. Һәм бұл біздің Қаралпақстан Республикасы конституциясында сол 12 февральдағы өзгерістердің бірі сипатында кірді. Енді не үшін сайлаулар октябрь айында өткеріледі? Бірінші нәубетте бұны құқықтанушы алымлардың пікірінше бұл әлбетте халықаралық және халықаралық нормаларға тоқтаймыз. Көпшілік мемлекеттерде сайлаулар октябрь-ноябрь айында өткерілетұғын екен. Бұны бірінші нәубетте әлбетте хауа райының тәсірі. Соныменен бірге, егер де сол декабрь айының 3-ші 10 күнінде өткерілетұғын болса, біздерде және қайта сайлау деген институтымыз бар. Демек, талабалардың дауыстары тең болып қалса, мысалы сайлау өтпегенде есептелетін болса, қайта сайлаулар өткеріледі. Міне бұлардың барлығы президентіміз не әулие мәжіліске мұрағатнама жолдайды, міне сол әулие мәжіліске жаңа сайланған депутаттардың алдында мұрағатнамасын жолдаған уақытта сол жаңа 2000 кейінгі жыл сол әмелдегі жылға бағдарламаларды қабыл етуде сәл кешігулер болатұғылығы һәм жыл жұмақларына сәл болса да өзінің тәсірін тигізетұғылығы көрсетіп өтіліп, міне халықаралық нормаларға тикарланған халда сол сайлаулар октябрь айына көшірілді.
Енді және бір екінші өзгерсеміз бұл сұт системасына байланысылы. Бұдан алдың Қаралпақсай Республикасы Конституциясына кіргізілген өзгерістерге мұапықты да сол сұт хакимият системасына байланысылы болған еді. Алдың біздерді 120 статия бар еді, енді кейін 121 статияға өзгерді. Енді бейілді кіргізілген өзгеріс бұл сұт системасына байланысылы. Енді білесі, сұт системасында жүді көп өзгерістер болып атыр, бұл тек арнан бұқаралардың құқы мен еркіліктерін тәмелеуге байланысылы, олардың артықша әуірегерлігінің алдын алу мақсатында. Енді кіргізілген өзгеріске мұапық, енді Қаралпақстан Республикасының мен Өзбекстан Республикасында судлар бірлестірілген еді. Мен сол судлардың бірлестірілуіне байланысты, сол Қаралпақстан Республикасында алдын сол бұқаралық істер бойынша өз алдына, жинайт істер бойынша өз алдына судлар болатын болса, енді олар бірлестірілді. Демек, қазіргі күнде Қаралпақстан Республикасында Қаралпақстан Республикасының суды, Қаралпақстан Республикасы хакімшілік істері бойынша суды, районаралық район қалалық бұқаралық істер бойынша суды, районаралық район қалалық экономикалық істер бойынша суды, районаралық бұқаралық істер бойынша суды, хамде біздердің сол алдын хамме район қалаларда хакімшілік судлар бар болатын болса, енді олардың структурасы өзгеріп, сол районаралық хакімшілік судлар етіп өзгертілді. Хам тиісінше конституциямызға осы өзгеріс кіргізілді. Енді заңға тікарланып, республикамызда қабыл етіліп отырған соңғы қарарлар хақында да тоқталсақ, мәселен, сіз жоғарыда атап өттіңіз, біздің заң шығару, үш хакімият біздің республикамызда өзінің іскерлігін алып бару құқына ие екенін, һәм соның ішінде ең тікарысы сол заң шығару, өзінің қарарларын қабыл ету мүмкіншілігіне ие. Соңғы қарарлар республикамыздың тұрмысына қаншама дәрежеде ахметлі болмақты? Енді әлбетте Қаралпақстан Республикасында сол Қаралпақстан Республикасы жоғары кеңес тарапынан заңдар өздерінің қарарлары қабыл етіледі. Әрбір мемлекеттік ұйым өздерінің қарарларын қабыл етеді. Жергілікті мемлекет хакімияты ұйымдары соның ішінде норматив түстегі құжаттарды, демек, әділет министрлігінде хакімдердің қарарлары тізіміне өтеді. Енді Өзбекстан Республикасында әлбетте президентіміз Шавкат Мираманович Мирзиев президент болып сайланғаннан кейін Қаралпақстан Республикасына ітібары оғада күшлі, бірқатар құқық жетілер қабыл етілді. Мұнда сол Қаралпақстан Республикасының һәр бір район қаласына айрықша ітібар беріліп, бүгінгі күнде сол әмеміз куәсі болмақтамыз, қандай шырайға, қандай рауажлануға, һәм неше бір адамдардың бәндлігі тәмінленіп отырғандығына. Енді ұзаққа кетпей, сол 2020 жылдан бастап айтуған болсақ, сол 2020 жылдың өзінде Қаралпақстан Республикасында Өзбекстан Республикасы президенті һәм үкіметінің бірқатар құжаттары қабыл етілді. Атап айтқанда, сол Бозатау районын 2020-2021 жылдарда экономикалық рауаждандыру бойынша, Қаралпақстан Республикасында шаруашылық тармағын рауаждандыру бойынша, алдын біздерде сол медицина институты НУКС филиал болатын болса, енді сол президент құжетіне тікір Қаралпақстан медицина институты етіп қайта шөлкемлестірілді. Соңменен бірқатарда Мойнақ артемия санат қарханасын шөлкемлестіру хақындағы президент һәм үкіметіміздің құжеттері қабыл етілді. Енді ең ахметлі құжеттердің бірі, әмемізді қуанышқа бөлеген құжаттардың бірі 2020 жылы 11 ноябрь күні Өзбекстан Республикасы президентінің 48-89 салық қарары қабыл етілді. Бұл 2020-2023 жылдарда Қаралпақстан Республикасының комплекс социал-экономикалық рауаждандыру бойынша құжат болып табыланады. Енді бұл құжаттың ахметлі тарапы сонан ибарат. Бұнда сол Қаралпақстан Республикасының барлық тараулары рауаждандыру мақсат етіп қойылған. Бұл инженерлік коммуникация тармақлары болады ма, немесе басқа халықтың бәндлігі, ямаса сол рауажанудың сәл арқада қалған район қалалардың мақам бұқарлар жиылары болады ма, барлығы дыққатқа аударылып, бүгін күнде орлануы тәмеленген. Бұл хүжетлердің жоғарыда да өткен сол президент қарарын айтайық. Олма, сіз тоқталып өткен хүжетлердің һәр бірі сонысымен ахметлі. Бұлар сол халқымыздың, апуай халқымыздың тұрмысын жақсылау, жәмиетте өз орнын табуы, һәм мемлекетіміздің рауажлануы, республикамыздың рауажлануына өз үлесін қосуы үшін бір ымканият деп те айтсақ болады. Бұл конституция һәм заңдар хақында тоқталған уақытымызда олар тек қағазда қалып кетпеу үшін бұл әмелде орлануын тәмелеу деп, бүгінгі күнде жәмиетлік институтлардың, ғалаба хабар құралдарының рөлі күн сайын асып бармақта. Бұны һәммеміз өзіміз куәсі болмақтамыз. Демек, сол біздерде қашан жәмиетлік институтлар жақсы істесе, анық бар болған машықшаларды алып шықса, бұнда сол құжаттар тек қағазда қалып кетпейді, яғни олар тәмеленуі белгіленген. Бүгінгі күнде Қаралпақстан Республикасында осындай мемлекеттік емес коммерциялық емес шөлкемлер жақсы жұмыс істеп жатырды. Олар бүгін 639-ға жетті. Олардың саны, бұның ішінде саяси партиялар, жасыл арауханлары, бұл нұранилер болады ма, хайыл қыздар мәселелер болады ма, басқа да тарауларда мемлекеттік емес коммерциялық емес шөлкемлер әрекет етіп жатырды. Конституциямызда және бір норма бар, бұл
құждан еркілігі мәселесі. Демек, әр бір инсан өзі қалеген дінге сенуге, емеса ешқандай дінге сенбеге хақсы бар деп көрсетілген. Осы Қарылпақстан Республикасында көрсетілген осы конституциялық норманың тәмелеу мақсатында бүгін күнде Қарылпақстан Республикасында 57 діни шөркемлер әрекетте. Олардың 55-і ислами, 2-і наислами шөркемлер болып табылады. Олма біздің жасларымызды сол конституциямызға, заңдарымызға құрмет рухына тәрбиелеуді не нәрселерге ітібар қарату зарур деп есептейсіз? Әлбетте, конституцияны білу әрбіріміздің тек арғы уазипамыз. Себебі онда біздердің құқықтарымыз көрсетілген, еркіліктеріміз көрсетілген. Біз конституцияны білу арқылы өзіміздің құқықтарымызды біліп қоймай, қайерге қандай мәселеде мұражат ету керектігі хақында басқа адамдарға да мағлұмат беруіміз мүмкін. Құй сауатқалық һәм құй мәдениет хақында тоқталған уақытымызда әлбетте конституцияны балалар бақшасына басып өтуге айрықша әтібар қаратылған. Біздерді сол мектепке шекемгі білімдендіру министрлігімен бірге шөркемлестірілген өздеріміздің меморандумларымыз, құжаттарымыз бар. Сол тикарда сол мектепке шекемгі білімдендіру мекемелерінде үгіт-насихат жұмыстарын алып баруға әтібар қаратқанбыз. Бұл һәмме үшін, һәмме туылғаннан бастап сол өзінің өмірінің ақырына шекем құқықтарын білуі, оған әмел етуі, қандай жерлерде қандай мүмкіниеті бар екенін білуі лазым. Сол себептен бұл конституцияны үгіт-насихаттау тек қана сол әділдік ұйымдарының емес, әр бір мініт жамаатының тек арғы уазипасы болу керек. Һәм құй сана һәм құй мәдениет қашан жақсы болса, қашан әр бір адам өзінің құқығын тек біліп қоймастан қолдана алса, біз көздеген сол бұқаралық жамиет күшлі құй мемлекетке тикар салған боламыз. Және бір мәрте сол жамиелік қадағалаудың бұл жерде ақпейіл екеніне тоқтау зәрір болады. Һәм әрбір инсанның сол шаңырақта да бұл мәселеде белсенді болуы талап етіледі. Тезірлі тәрбиесінде да. Насибе, бүгінгі көрсетуімізге қатынасқаныңыз, келтірген мағлұматлар үшін минеташылық білдіреміз. Һәм сөзіміздің соңында және бір мәрте бүткіл республикамыз халқын бүгінгі сәлеммен құттықтап қоямыз. Бұл біз жоғарыда белсенділігі хақында айттық. Хақиқатында бүгінгі күнде халқымыздың құқи санасының өсіп отырғандығы, бұл сәнеге бейпаруа еместігі бүгінгі республикамыздағы уақиялардан да көзге тасланды. Мәселен, республикамыздың үлкен театрында міне бұл сәне үлкен көтеріңкілікпен белгіленіп өтілді. Һәм социал тармақларды бақыласақ та бүгін ерте таңнан бүткіл халқымыз бір байрам кейпиятында, һәм мен бір қос қатарларын дөретіп тастап отырған шайырларымыздың да шығармаларына назерім түсті. Мәселен, соңғы уақытларда ізденіп отырған шайырларымыздан бір Абат Крамптың мынандай қосықтарын оқыдым. Айдын келешекті құрып басылаймыз, жасылық жігерменен қадем тасылаймыз, өзің үшін мәртіліктерден қашпаймыз, бұл менің замым, низам біздікі дейді. Байрам құтлы болсын, әзізлер, саламат болыңыз.